Бағдарламаның бас демеушісі Анса жауапкершілігі шектеулі серіктестігі. Салымшыларға тұрғын үй құрылыс жинақ банкінің HCSBK.kz сайтына немесе баспана KZ порталына кіріп, ұнатқан пәтерін таңдау және оны кейін сатып алу үшін брондау жеткілікті. Бұл туралы брифингте тұрғын үй құрылыс жинақ банкі филиалының бизнесті дамыту бөлімінің басшысы Айбек Жарлығалов әңгімелеп берді. На сегодняшний день хотим отметить, что продукты Жилстройсбербанка самые доступные. Қазіргі таңда тұрғын үй құрылыс жинақ банкінің нысандары мен бағдарламалары тұрғын үй нарығындағы ең қолжетімді, сондықтан оларға халық арасында сұраныс өте жоғары. Күн сайын қаламыздағы филиалда 50 жаңа салымшы пайда болып отырады. Барлығы биылғы жылдың басынан бері біз 1101 несие бердік. Брифингте сондай-ақ көпбалалы отбасыларға арналған бақытты отбасы бағдарламасының тәртібі де сөз болды. Көптеген адамдар өкінішке орай ақпарат алмауы себепті шатасып жатады. Сол себепті ол бағдарлама бүгінде талқыланды. Бақытты отбасы бойынша анда облыспен қарайды. Мысалы, Шығыс Қазақстан облысы бойынша, мысалы, басқа ауданда тұрса, неде очередьте, ол семейден де алады. Семей болсын, Өскемен болсын, Шығыс Қазақстан бойынша ала береді. Шығыс Қазақстан бойынша 2 миллиард бөлінді, 2 миллиард 315 мың теңге. И по семье бойынша 300 заявка лимит. То есть одан әрі уже бермейміз. Тұрғын үй құрылыс жинақ банкі салымшылары үшін семейде бүгін Таспа Шоққарағайының маңында орналасқан Абай Арена спорт кешені және Назарбаев зияткерлік мектебінің жандығы жаңа Қарағайлық шам ауданында барлығы 286 пәтер сатып алуға ұсынылып отыр. Тұрғын үйлер Нұрлы жер және Өз үйім екі тұрғын үй бағдарламасының аясында жүзеге асырылады. Ергелді Тілеуқұл, Ақожа Рахымжан, Марат Сағымбаев, ТВК Алтарнасы. Екі мың он тоғыз-екі мың жиырмасыншы жаңа оқу жылының аясында мектепке жол акциясы кең өріс алып келеді. Әлеуметтік аз қамтылған отбасыларға Қазақстан мұсылмандары діни басқармасы Семей қаласы бойынша барлық мешіт имамдары көмек көрсетуде. Балаларға мектепке қажетті құрал жабдықтар салынған сөмке сыйға тартылды. Мынау жылдағы дәстүр бойынша Қазақстан мұсылмандары діни басқармасының ұйымдастыруымен және де осы Семей қалалық Қос Нұралы орталық мешіттің Семей өкілдігінің ұйымдастыруымен биыл 2019-2020 жыл оқу жылына байланысты мектепке жол республикалық акциясы жүріп жатыр. Енді бұл акция тек қана Семей қаласында емес, мынау Қазақстан мұсылмандар діни басқармасына қарасты бүкіл облыс орталық мешіттерінде, қалалық мешіттерде және де аудандық мешіттерде шама шарқына қарай мектепке жол бағдарламасы бойынша акциясы бойынша қайырымдылық шарасы ұйымдастырылып жатыр. Ондағы мақсат мынау аз қамтылған әлеуметтік жағдай аз қамтылған отбасы балаларын мынау аз болса да жаңағы бір мектепке ұстап баратын сумкасын алып беру мақсатында жылда міне биыл 6-шы рет Құдай қаласа осы мектепке жол бағдарламасын ұйымдастырып отырмыз иншалла. Мектепке жол акциясы аясында балаларға көмек көрсетуге мешіт жамағаты да көмектесті. Биыл Семей қаласы бойынша жалпы 150 балаға көмек көрсетілді. Мерабай Айнур, Мерабай Айнур бар ма? Кел Айнур. Кім боласың? Қайырлы. Бүгін көмек алған отбасылардың көбі көп балалы, 4-5 бала тәрбиелеп отырған отбасыларға көмек ретінде әрқайсысына сөмке берілді. Бағасы дәл осы кезде шарықтап тұратын мектепке қажетті құрал жабдықтар ата-аналардың қалтасына түскен ауыртпалықты едәуір азайтатыны сөзсіз. Ата-аналар және балалардың қуанышында шек жоқ. Көмек жасап жатқандарыңызға көп-көп рахмет. Алланың нұры жаусын, жұмыстарыңыз жемісті болсын, отбасында аманшылық тілеймін. Мен мектептен хабарласты осылай. Көп баланың ретінде сізді таңдадық осылай. Барып
көмек алыңыз деп балаларға. Кішігірім болса да енді көмек, мұнда бір рахмет. Мақсат Қажы Қуанышұлының айтуынша, бүгін көмек алып отырған балалар болашақта белгілі азамат. Елге қызмет ететін тұлғаға өсетініне кәміл сенімді. Себебі Алла үйінен қасиетті жерден алған дәптер мен күнделік балаға көрген сайын серпіліс береді дейді. Ерге Тілеуқын, Нұрлан Оразалин, Марат Сағымбаев, ТВК Алтарнасы. Мырышпен қапталған металл жабытқыш Супер Монтерей профилімен. Супер шатырларға арналған анағұрлым кең таралған материал. Тек аңса жауапкершілігі шектеулі серіктестігінде. Батыс өнеркәсіптік торабы 49. Телефон 30-20-59. Супер Монтерей. Супер металл жабытқыш. Биыл 40 жыл бойы Семей өңірінің тұрғындарына адам айтқысыз зардабын тартқызған Семей ядролық сынақ полигонының соңғы жарылыс сынағына 30 жыл толып отыр. АқШ пен Кеңес одағы арасындағы қырғиқабақ соғыс пен қару-жарақ жарысының маңызды нысаны болған Семей полигоны жүздеген мың адамның өмірін жалмады. Семей қаласы облыстық тарихи-өлкетану музейінде осы зұлматқа байланысты көптеген экспонаттар бар. Музей қызметкерлері полигон тарихымен етене таныс. 64-65 жылдар мен сол кісінің кітап арқылы оқыдым, білдім. Бірақ білгенім қайтайым, мен оны қуандым, бізді қарулы күш өте күштекін, бізді басқа мемлекеттер басынбайды. Біздің қарулы күш, ана Нагасакиға, ана Америка екі бомбасын тастап жіберіп, өзі жатқанда Сталин айтқан екен дейді, бізде оны төртеуі жасалып қойды деп. Мұнда біреуі де жасалмаған. Ал сондай ғажап қаруын жасағанда біз мақтан қуанғанбыз, үйсе оның зардабын, болашақ зардабымыз қалай көретінімізді, ұрпағымыз қалай көретінімізді ол кезде балалық шақта сезгеппіз. Мемлекеті өзінің халқын, әсіресе жасы үлкен адамдарды, содан зардап шеккен адамдарды жыл сайын оған қамқорлық жасап, жаңағы денсаулықтарын зерттеп, санаторий профилакторларға жіберіп, әл ауқаттарына әжептәуір көмек жасап, оларды пір тұтып отыр. Зейнолла Тоқаев сондай-ақ қазіргі таңда әлемдегі ядролық қауіпсіздік мәселесінің өршіп тұрған және оны шешу үшін әлемде елдері Семей полигоны зардабын мысал ретінде қарастыру керектігін айтуда. Үндерін қоспай отыр. Қайта міне қазір Кореяны айтайық, ол күннен күнге нығайып өзінің қару-жарақтарын сынауда. Бұл сөз жоқ, өте қиын жағдай. Дегенмен де мен ойлаймын, осы 30 жылдық мезгілін Невада Семей қозғалысы дегенмен де өз жұмыстарын жан-жақты жандандыру керек. Дегенмен де өзіміздің елді халықтың ой-санасына әсер ету керек. Семей ядролық сынақ полигонының жабылған күніне арналған шара музейдің Абай ауданы Қарауыл ауылындағы филиалында да өткізіледі. Ерге Тілеуқын, Нұрлан Оразалин, Марат Сағымбаев, ТВК Алтарнасы. Бағдарламаның бас демеушісі Анса жауапкершілігі шектеулі серіктестігі.